Сәлем достар, бүгінгі тақырыпта жүректен шығатын артерия, яғни қолқа туралы талдайтын боламыз. Қолқа, яғни аорта, ол үш бөліктен тұрады: жоғарылаған, доғасы және төмендеген. Қолқаның жоғарылаған бөлігі pars ascendens aorta қолқа буылтығымен, яғни bulbus аортадан басталады. Қолқа доғасы, яғни arcus aorta, екінші оң қабырғаның төспен қосылған тұсынан басталады. Үшінші қолқаның төмендеген бөлігі, оны pars descendens aorta деп айтамыз. Төртінші кеуде омыртқасының тұсынан басталып, төртінші бел омыртқасы деңгейінде оң және сол жалпы мықын артерияларына бөлінеді. Бірінші қандану жүректен басталады, яғни қолқадан шыға берсе тәждік артериялар арқылы. Олар оң жақ тәждік артерия және де сол жақ тәждік артерия болып бөлінеді. Қолқа әрі қарай үш тармаққа бөлінеді. Бірінші иық бас сабауы, екінші сол жалпы иық артериясы, үшінші сол бұғана үсті артериясы. Иық бас сабауы, оны латынша трункус brachiocephalicus деп айтамыз. Ол екінші оң қабырға шеміршегі тұсында қолқа доғасынан басталып, кеңірдектің алдында және де иық бас венасының артында орналасады. Оң төс бұғана буының деңгейінде оның соңғы тармақтары болатын оң жалпы иығы және де оң бұғана үсті артерияларына бөлінеді. Оң және сол жалпы иық артериясы өз кезегінде сыртқы және де ішкі иық артерияларына, яғни arteria carotis externa et interna. Оң және де сол бұғана үсті артериялар арқылы ары қарай иық артериясына бөлінеді. Оны arteria brachialis деп айтамыз. Оның тармақтарына шынтақтың жоғарғы жанама артериясы, arteria collateralis ulnaris superior, шынтақтың төменгі жанама артериясы, arteria collateralis ulnaris inferior. Үшінші иықтың терең артериясы, arteria profunda brachii. Иық артериясынан ары қарай кәрі жілік артериясы, arteria radialis. Олардың тармақтарына бетке алаңдық тармақ, кәрі жіліктің қайырылма артериясы, білезіктің сыртқы тармағы, білезіктің алақандық тармағы жатады. Шынтақ артериясы, оны латынша arteria ulnaris деп айтамыз. Оның тармақтарына шынтақ қайырылма артериясы, бұлшеттік тармақтары, жалпы сүйек аралық артерия, терең алақандық тармақ, білезіктік алақандық тармақ жатады. Төмендеген қолқаның кеуделік бөлігі pars thoracica aorta және де іштік бөлігі pars abdominalis aortaға бөлінеді. Қолқаның кеуделік бөлігі висцеральды және де париетальды болып бөлінеді. Висцеральды бөлігіне жүрек қаптық тармақтар, өңештік тармақтар, көкірек аралықтық тармақтар және де бронхтық тармақтар жатады. Париетальды, яғни қабырғалыққа жоғарғы көкет артериясы және де артқы қабырға аралық артериялар жатады. Қолқаның іштік бөлігі де ағзалық және де қабырғалық болып бөлінеді. Ағзалық түрі жұп және де таққа бөлінеді. Оның ішінде жұп бөліктеріне ана бездік немесе ата бездік артерия, бүйрек артериясы және де ортаңғы бүйрекүстілік артерия жатады. Тақ ағзалық түріне құрсақ сабауы, жоғарғы шажырқайлық артерия және де төменгі шажырқайлық артерия жатады. Қабырғалық түріне төрт жұп бел артериясы және де төменгі көкеттік артерия жатады. Жалпы мықын артериясы arteria iliaca communis, сыртқы және де ішкі мықын артерияларына бөлінеді. Ары қарай сан артериясы, тақым артериясы, асықты жілік артерияларына бөлінеді. Сіздермен бірге медицина әлемі каналы. Пайдалы ақпарат болған болса, лайк басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар.